Қайырлы кеш көрермен, ТВ телеарнасында шарайна жаңалықтары, студияда Айда Ахметбек. Шығыс Қазақстан ковидтің таралу қарқыны бойынша сары аймаққа өтті. Бір тәулік ішінде Шығыс Қазақстан облысының 3 қаласы мен 10 ауданының 95 тұрғынында коронавирус инфекциясы расталды. Науқастардың көбі Семей мен Өскеменде анықталды. Мәселен, Семейде 39 жағдай, Өскеменде 25. Шығыс Қазақстан облысында шектеу шаралары 28 сәуірге дейін ұзартылды. Маска режимі әлі де сақталуда және бетпердені тіпті ашық жерлерде де кию керек. Облыс әкімдігінде кеңес өтті. Оның барысында санитарлық дәрігердің қаулысының сақталуына мониторингті күшейту туралы шешім қабылданды. Шығыс Қазақстан облысы әкімі хабарлағандай, бүгіннен бастап Өскемен және Семей қалаларында автобус аялдамаларында полиция қызметкерлер кезекшілік етеді. Енді олар азаматтардан сыпайы түрде бетперде киюді сұрайды. Мұндай алдын алу жұмыстары 7 күнге созылады. Сондай-ақ, кеңес барысында кейінгі 2 аптада Аягөз ауданында инфекция жұқтырудың өсуі байқалатынын атап өтілді. По Аягузу, Даниил Кенчетаевич, 43 случая за последние 2 недели, из них, как вы видите, только 4 жители Аягуза, 39 это иные, то есть иногородние. Давайте разберемся, кто иные. 2 с Актюбинской области, 3 с Алматинской, 2 с Атырауской, 10 это с нашей области, но другие районы, 2 с Алматы, 2 с Жамбыла, 7 с Кызылординской области, 1 с Павлодарской, 9 с Туркестанской, 1 иностранец. Немедленно выйдите на компанию «Актагай», прекратить завоз людей с Туркестанской, Кызылординской и с Павлодарской областей. Принято, отработаем. Все, отрабатывайте. Будет спокойная обстановка, примем, сейчас нет. Мы до конца года должны провакцинировать 747 тысяч или 53,2%. Так, Илья Станиславович, давайте, сколько количества каждый район должен сделать, фактически что сделано, и контрольное я давал поручение к среде, к 19 часам. На сегодня какова ситуация? На вчера было 130, сегодня уже 240 пунктов вакцинации открыли. Из этих 240, паспортизации сколько прошло? Все управления здравоохранения подтверждают, все 240 объектов имеют паспорта готовности и подписаны подготовлены штатом. Паспорта объектов уже сданы в управление здравоохранения за подписью главного врача районов, у всех они сданы. То есть все районы выполнили задачу. И тем не менее, завтра в 19 часов начинаем вопрос с этого. Каждый аким докладывает мне. Пока сегодня верю, но завтра будет контрольная проверка. Акимы будут контролировать эту работу. Мы должны в течение апреля решить эту задачу с тем, чтобы по крупным предприятиям вопросов не возникало. Аналогично даю вам поручение, просьбу поработать с другими объектами и субъектами. То есть наиболее опасное с точки зрения заболеваемости врачи, второе учителя. Немедленно прошу еще раз поработать и определить точно так же с предприятиями соответствующий график поставки вакцин и, безусловно, исполнения. Ернұр Дүйсенғазы, Сұңқар Толымхан, Шығыс Қазақстан облысы әкімдігі баспасөз қызметінің қолдауымен. Семей гарнизонында старшиналар жиыны өткізілді. Оған гарнизонның 20 әскери қызметшісі қатысты. Дәстүрлі жарты жылдық жиналыста бөлімше старшиналары арнайы және атыс даярлығында біліктіліктерін арттырады. Жиын басшылық құжаттардың талаптарын зерделей отырып, практикалық және кәсіби дағдылар деңгейін жақсартуға, рота шаруашылығын жүргізу, заттай мүлікпен қамтамасыз ету, әскери техниканы сақтау және жеке құрамды тамақтандыруды ұйымдастыру бойынша теориялық сабақтар өткізуге бағытталған. Осы Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының басқармасымен өтіп атқан 36-800 әскери бөліміндегі старшиналар апталығы өтіп атыр. Сол базаға қатысып, көптеген старшиналар мен бөлімдердің өзіміздің тәжірибе алмасып, даярлығымызды жоғарылатып атырмыз. Бұл арада жеке атап өтсек, Шығыс өңірлік қолбасшылығының тыл жөніндегі орынбасары полковник Байтемиров Қуаныш
тойлауына өте ризашылығымызды білдіреміз. Осындай жиынтықтар өткізіп, әрқайсымыздың тәжірибелерімізді, білімімізді шыңдатып атқанына көп старшиналардың атынан алғыс айтамыз. Жиын ерекшеленген бөлімшелердің үздік старшиналарына құрмет көрсетумен аяқталды. Марапаттарды Шығыс өңірлік қолбасшылығы қолбасшысының орынбасары, тыл басқармасының бастығы, полковник Қуаныш Байтеміров табыс етті. Аида Ахметбек, Сұңқар Толымхан, Семей гарнизоны баспасөз қызметінің қолдауымен. 2017 жылдан бастап Қазақстанда көктемгі аң аулауға тыйым салынды. Өйткені жабайы құстардың саны күрт азайған. Оған 4 жылдан кейін ғана рұқсат етілді. Тіпті Шығыс Қазақстан облысының аңшылық шаруашылығы аумағында да халықты білместіктен әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікке тартпау үшін біздің шығармашылық топ көктемгі аң аулау маусымында қандай ережелерді сақтау керектігін біліп қайтты. Ернұр Дүйсенғазы баяндасын. Сіз облыстың әртүрлі аудандарында аң аулау маусымы әртүрлі уақытта басталатынын білуіңіз керек. Мысалы, Бородулиха, Улан, Шимонайха, Бесқарағай, Зырян, Глубокий аудандарының аумағында, сондай-ақ Семей мен Риддер әкімшілік жерлерінің аумағында үйректердің, құр мен саңырау құрлардың еркектерін аулау 17 сәуір мен 1 мамыр аралығында ашылады. Ал 15 сәуір мен 15 мамыр аралығында қоңыр аюдың еркектері мен аналықтарының 15 күнтізбелік күннен аспайтын көктемгі аң аулауға рұқсат етіледі. Бірақ бұл үшін арнайы рұқсат қағаз болған кезде аң аулаушыларға бекітілген аңшылық шаруашылықтарының аумағында ғана мүмкіндік болады. Семей орман резерваты ерекше қорғалатын табиғи аумақ болғандықтан, ол 2017 жылдың 15 маусымында жаңағы ерекше қорғалатын табиғи аумақ заңына өзгерістер енгізілген. Яғни осы ерекше қорғалатын табиғи аумақта аң аулау тыйым салынған. Сол себепті бүкіл Семей орман резерватының аумағында жаңа аң аулауға рұқсат жоқ, тыйым салынған. Осы былтырғы жылдың есебі бойынша Семей орманы бойынша біздерде екі жағдай болды. Оның біреуі жаңағы әкімшілік заң бұзушылық болса, екіншісі қылмыстық заң бұзушылық. Аң аулау көптеген азаматтар үшін хобби немесе демалыс түрі. Сондықтан көңіл-күй жақсы болу үшін жануарлар әлемін пайдалануға рұқсат. Бірақ ол үшін арнайы лицензия алуды ұмытпаңыз. Айта кетейік, әрбір аңшының қолында аңшы куәлігі болуы керек. Ернұр Дүйсенғазы, Аида Ахметбек, Сұңқар Толымхан, ТВК арнасы. Қазақстанда алғаш рет сюрреализм жанрындағы спектакль көрермен назарына жол тартпақ. Мұндай жауапты шешімді Семей қаласының Дариғай жастар театры қабылдаған. Сюрреализм бұл 1920 жылдары Францияда пайда болған қазіргі заманғы кескіндеме. Әдебиет және кино саласындағы бағыт. Сюрреалистер қиял мен арманға ерік береді және айналасындағы шектеулерді мойындамайды. Сарапшылардың пікірінше сюрреализм жанрында қойылым қою кез келген театр мамандарының қолынан келе бермейді. Мұндай қадамға бару үшін ең әуелі батылдық пен төзімділік, ерік жігер керек дейді. Шыңғыс Айтматовтың Ақ кеме шығармасының желісі бойынша қойылатын ізде моноспектаклін көрерменге ұсынған шығармашылық топтың да көздегені осы. Қазақ театрына жаңашылдық әкелу. Қазақстан театрында, театр тарихында бұрын сонды моно спектакль сюрреализм жанрында қойылды деп естіген жоқпыз. Спектакліміздің бағыты Шыңғыс Айтматовтың Ақ кеме шығармасының оқыған оқырман монологы болып тұр. Осы оқырманның алған әсері шығармадан және өзінің өмірмен салыстыратыны қорытындылай келе, осы салыстыру арқылы шығармамен қатындай қорытындыға келді. Көрермен осыны спектакльдің соңында білетін болады. Бұл негізінде шығарма не туралы, тақырыбы не, оқырманға автор не айтқысы келеді, осы уақытта талдау жұмыстарын жүргізу арқылы біздер бір өзімізше жауап тапқандай болдық. Сол жауапты айтқымыз келеді. Негізгі сол жауабымызда біздің алып отырған мақсатымыз спектакльдің қоюшы суретшісі, әрі киім суретшісі Жұрқабаева Гүлдана екеуміздің бұл 5-ші спектакліміз қойып отырған. 5 түрлі жанрға барып отырмыз. Осы сюрреализмді жанрын қою өзіміздің арман мақсатымыз десе де болады. Оның үстіне Гүлдана абстрактный бағытта жұмыс жасайтын суретші. Сондықтан ол үшін оңай болып көрінгенімен, мен үшін кішкене өйткені драма мен сюрреализмнің ара жігін байланыстыру өте қиынға болып тұр. Реализм ол
бүгінгі күнге драмаға халыққа жетімді, ұғымды, түсінікті, ал сюрреализм, сверхреализм болғаннан кейін кішкене түсініксіздеу болып көрінгенмен ол сезіледі бірақ. Дариға жастар театрының ең тәжірибелі артистерінің бірі Еркебұлан Нұғымановтың айтуынша, жанрды жатсынудың еш қажеті жоқ. Өйткені адам бойында жатқан терең күрсініс пен эмоцияларды қойылым барысында танып білуге болады. Мен қуанамын, что біздің Дариға жастар театры осылай тұңғыш қойылым осы жанрда бізден басылып жатқан. Бізге маңдайымыздың бағы бесел осындай Гауһар Адай деген режиссеріміз келіп, осы режиссеріміздің бұл біздің театрдың 5-ші қойылымы. Бесеуі де бір-біріне ұқсамайды, әртүрлі бағытта, әртүрлі жанрда. Вот енді кез келген актердің арманы, енді мен ойлаймын, моноспектакль ойнау. Мен өзім 20 жыл тәжірибем болса да, мен моноспектакльге барып көрген емеспін, бірақ арманым болатын барып көрдім. Оның шет жағысын біз де көрдік, ақырындап ойнау. Бірақ енді моноспектакльге бару үлкен жүрек керек, үлкен жауапкершілік талап етеді, үлкен еңбек керек. Мен бізде Елдос Қасымбеков деген әріптесіміз ойнайды. Мен қызғанам да. Қойылымның басты рөлін сомдайтын Дариға жастар театрының әртісі Елдос Қасымбеков. Бүгінде жас актер бұл рөлдің үлкен жауапкершілігін сезінуде, әрбір дайындыққа аса мұқияттылықпен қарауда. Енді шынымен де менің жан басыма маған келгеніне қуаныштымын. Жалпы жауапкершілікті сезініп, бұның ауыртпашылығын көтере білсем, жауапкершілікті ойдағыдай атқара алатын болсам, онда бұл бақытым екі еселенеді деп ойлаймын. Себебі сахнаға өзіңнің ішкі ойыңды, ішкі жан дүниеңді жеткізе білу, бұл енді шынымен де актердің бірден бір бақыты деп ойлаймын. Айта кетейік, психологиялық моноспектакль сәуір айының 30 күні көрермен назарына жол тартпақ. Аида Ахметбек, Дәулет Этқазинов, Сұңқыр Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Қазақстанда бүгін Қозы Көрпеш Баян Сұлу күні, жылдағы дәстүр бойынша ұлттық ғашықтар күні елімізде 15 сәуірде аталып өтеді. Елімізде бұрын ғашықтар күнін көпшілік 14 ақпандағы Әулие Валентин күнмен байланыстыратын. Десе де кейінгі жылдары ғашықтар мерекесін Қозы Көрпеш Баян Сұлу күнінде тойлап кең тарап келеді. Өткенге көз жүгірсек, бұл күнді атап өту осыдан 20 жыл бұрын басталған деген деректер бар. Алайда бұл күнді ұлттық ғашықтар күні ретінде атап өту 2011 жылдан басталғаны туралы да мәліметтер кездеседі. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Бүгінгі және өзге де шығарылымдар арнамыздың ғаламтордағы ресми сайттарында. Жақындарымызға жанашыр болайық, аман сау болыңыздар.